Бір күні бір мырза орманнан аю баласын асырап алып, оны сонша жақсы күтіп бақыпты. Бір күні сол мырза ауырып қалып, аюға қарайтын адам болмай, аю байғыс жүдеп зорығыпты. Сонда аю әр күн сайын сол иесінің жазылғанын тілеп, дұға тілейді екен. Сол күні аз уақытқа ғана айыққан мырза күннің көзіне есік алдына шығып, маужырап отырған сәтте шыбындар біресе маңдайына қонып, біресе басына қонып маза бермейді екен. Бұның барлығын қарап отырған аю азасы келіп, орнынан шынжырынан атып тұрып, әлгі шыбындардан иесін қорғаймын деп, иесін қағып кеп салып жіберіпті. Сонда иесі қалпақтай ұшып, сол жерде жан тәсілім етіпті. Бұны көрген халық Дәуіт пайғамбарға алып барып, аюдың жазасы қандай болады деп сұрапты. Сонда әзіреті Дәуіт пайғамбар, еңді не үшін өлтірдің деп сұрапты. Сонда аю жылап тұрып, қожам мені өз баласындай күтуші еді, мені сонша жақсы көруші еді. Қожам аз ғана уақыт ауырған сәтте мені қарайтын ешкім болмай, мен қожамның аурудан тез айығын тілеуші едім. Бір күні қожам аурудан айығып, есік алдында отырған кезде шыбындар оған маза бермепті. Сонда мен иемді қорғау үшін әлгі шыбындарды қағамын деп иемді ұрып жіберген кезде, неге екенін білмей, ием сол жерде жан тәсілім етті дейді. Мен қожамды өлтіргім келген жоқ, мен шыбындарды қырғым келді депті. Бұдан шығатын қорытынды, кейде артық қыламыз деп тыртық қылып жатамыз. Міне дәл сол мысалға дәл осы Ыбырай Алтынсарин атамыздың шағын ғана әңгімесі үлкен өмірлік тәрбие, үлкен өмірлік мағына болады екен.